Индира деген бірден шығып кетті, да? Қазір хамерсін айтсам, оны абыройын төккен боламыз. Кімді жақлап, кімді түсірудан бұл жерде біздер шешпейміз. Ол теманы мен қозғағым келмейді. Бұндай араңызда келіспеушіліктер болды. Индираға да жақын емес едім, ол адамға да жақын емес едім. Ортада жүрген адам едім, өзім ол сипат бұл. Ассаламу алейкум, әзіз достар. Бұл Орта подкаст қамды біздерді нәубеттегі сан. Бүгін біздерді мейманда Инди Моделс деген модель мектебі. Қамды мейманда біздерді Индира Жұмабаева, қам Сайора Рамитуллаева. Қош келіпсіз біздердің со ортамызға. Біздер жүді қуаншылымыз. Сіз біздермен сәубетті өткеріңізді. Қамды және өмірті, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қызлар. Көргенімізден жүді қуаншылымыз. Келің өздеріңізді елі де кеңілеу таныстырың. Индира кім, Сайора кім. Енді Индираны Инстаграмда Индирис Пейдж аккаунтымен көп адам таниды. Сайораны Сайко аккаунтыменен көп таниды. Өзіңіз хақында толығырақ айтып берің. Мен Индира Жұмабаева, 2001 жыл, Қарақалпақ мемлекеттік Бердах атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университеті, көркем өнер факультеті 4-ші курс студентімін, дизайнерман, фэшн скетчинг курсым бар, хамде одан тысқары жақында модельдік курсымызды аштық. Хамде одан тысқары мен Индифрай брендінің тикашысымын. Сол коллекциялар арқылы өзіміздің Қарақалпақтың мүлейлігін дүнияларға танытып жүрген қызбан де. Зор. Сайко, сіз? Көпшілік Сайко деп таниды. Атым Сайора. Қарызықтың қызымын, 2002 жылман. Университетте вокал бойынша оқимын. Өзімнің қызығушылығым себебі сол мобилография қанекелігіне қадем басладым. Хамде әзірде Инжирамен біргелікте соның ательесінде, модельне мектебінде үлкен өзінің общий администраторыман, мобилограф, фотографыман. Біргелікте бүгін күнде айтады шедеврларды жаратып атырсыз. Зор қызлар, сіздерді бақылаймыз, Инстаграмда көреміз, подписчикларыңыздың ам, сол пікірлерін оқығанбыз, контентлеріңіз зор Инстаграмда, бұл хақында ам сөйлесем. Сенді бірақ, Индира, келің сіздің модельдік мектебіңіз хақында басласа, қашан ашылды модельдік мектебіңіз? Инди Моделс модельдік мектебіміз 2023 жылы январь айынан бастап іске түсті. Қазіргі күнге шекен біздер 30-дан артық оқушыларды сертификат бенен тәмелеп, оларды модель дәрежесіне алып шықтық. Басында бірақ мен өзімде екіленулер, сомнениялар болған. Біздерде оныңызға ол тарауға түсіне мекен, қызыға мекен деген. Бірақ, шәстеу дейді ғой орысыларда. Сол қазіргі күнге шекен наборлар сразу ашылса толып қалады, қызығушылар саны жүді көп. Тек қана қызлар емес, балларам бұзатқа қызығады, тұрмысқа шыққан қызлар, ома мамашаларам жазылады, өзіне сенім арттыру үшін. Хамде Инди Моделс хаққында және айтатығым болсам, бізде бұл модельдік мектебіміз лицензияға ие, сертификаты Өзбекстан бойынша жүреді. Хамде біздерде сабақлар европейский хам авторлық методларменен өтіледі. Үлкен бір мақсетлерді алдыңызға қойып, соған ерісіп келдіңіз, молодцы, қыздар көстемесін. Бірақ енді сұрау келіп шығады да, қалай өзің дизайнерлікке қызығып кеттің? Бірден, мысалы үшін, Индира деген бірден шығып кетті да? Атлар, со Индира, Индирис Пейдж, аккаунтың, хамет анып басылады. Бұл тарауға бәрбір біздерде көп келмей тұғын еді қызлар, қызық бай тұғын еді, себебі үмкәнят жоқ дұрыс. Өзің қалай қызықтың бұл тарауға? Мен өзім кішкентай кезімнен бері қызығаман. Топ модель деп американский деген көрсету болатын еді. Соны көретін едім. Бір сериясынан қалдырмай көретін едім. Сол баста модель болуға қызығатын едім. Кейін дизайнер кәсіп хақында сол информация алып басладым. Кейін енді жасым міне де, ол мектепті бітіресем, сол уақытта уже бір кәсіп сайлауға тура келеді. Мен сол дизайнер боламын деп тұрып алғанмын, бірақ үйдегілер мені докторлыққа, английскийге, биология, химия, математика және қандай пәндер бар. Пәндерге ома көп затларға берген. Басқа нелерге қызық қалар, бірақ бұл тарау біздерде раважданбағаннан тау алмайсан деген мақсетте. Бірақ сол өзімнің айтқанда тұрдым, бірақ хамесіне қатнадым, үйдегілерге көрсеттім, қызық баған затымды бәрбір желаниемене оқымайтын екенінді. Хамде өзім таярланып басладым, интернеттен мағлұматлар іздеген халда Ташкентке тапсырдым, Камалдың Бекзат атындағы институтқа. Ол институт
жүрді престижный бөбесі апланады. Ояқа тек сол мен тапсыратын уақытта төрт оқушы алатын еді. Мен сол таярлықсыз, ешқандай таярлықсыз, яғни өзім жеке таярланып, алтыншы бөп кірдім. Я, кірмедім, алтыншы бөп қалдым списікті, яғни екінші бөп жығылдым. Бірақ мен өзіме үлкен мотивация болды, себебі мен таярланбай тұрмам сол дәрежеге жеттім деп. Өзімді өзім мотивация қылдым. Бірақ кейінгі жыл таярланып, Нөкіске тапсыра бер деді, сол менен Нөкіске тапсырып, қазір күнде сол университетте оқып жатырмын. Ата-анаңыз қолап қолдады, бұған қарсылық білдірмеді. Ұстазыңыз Шазода. Мен кейін университетке кіргеннен кейін бұл затпен серьезный, яғни жүдді дейді ол. Серьезный шұғылданып басладым. Коллекциялар шығарып басладым. Әлбетте ата-анамның қолап қолдау астында. Маған маблақ ажыратты. Вложениесіз бұл зат ешқандай аллергиясы қиын да. Дизайнер болу қиын, вложениесіз. Баста коллекция шығарып, таңдауларға қатынасып басладым. Кейін өзімде бір қандай да бір ошибкаларды көре басладым, коллекцияларымдан қанықпай басладым. Кейін Шазода Мұхамедованың курсына қатты қатынағым келді. Мен өзім кішкентай кезімнен бері фанатымын оның. Кейін үйдің ішіне тұрып алдым мен оқытасыз деп. Кейін барып оқып келдім, көп затты үйрендім. Һәм де сол Шазода Мұхамедовада оқығаннан кейін біргелікте ойласқан халда коллекция жараттық. Теманы бірақ мамаммен ойластым. Арал хақындағы теманы алып шықтық. Әмде сол коллекцияменен біздер Дубай қаласында болып өткен международный фэшн показға қатынасып, номинацияның жеңімпазы болып қайттым. Негізі бұндай жетістікке келгенде өз-өзінен емес та, бәрібір қанша мінет талап етеді, тәжірибе керек. Ядымда Индираны, енді жеке таныман Индираны кішкене уақытында Шахзода Мұхамедова бір таңдау адаспасам өткерді. Сода телефон ұтып алған уақытыңыз болды. Сол суретлерді, сол Индираны кішкене уақытынан бастап, сол дизайнерлікке қызыққанын жеке өзім білемін. Қанша қиыншылықтар өткерді. Бүгін енді өзінің модельдік мектебін ашып отыр. Үлкен жетістік. Сіз шын жүрегімізден құттықтаймыз. Инди Models мектебі ашылған уақытта командаңызда бірнеше адам сіледі. Оның үстінде ашылу мәресімін көрдік. Сондай зор етіп өткердіңіз ашылу мәресімін. Қазір командаңызда неше адам қалды, әм шық беткен адамлар не үшін шық бетті? Бұл жүрді бәліная тема. Бұл негізі арамызда қалатығын тема еді. Бұл ең жайып кетті, бүтін Нөкіске тарқап кетті. Анықлық кіргідірек соған. Себебі расымен да, өзіңіздің аузыңыздан естік, мен ол уақияны естім, көрдім, Инстаграмда бір тәреп оған өзінің пікірін білдірді, жауап берді. Сіздің тәрептен Сайора Сайко жауап берді, бірақ сіз ұлыма ешқандай жауапсыз қалдыңыз. Жауап бермедіңіз. Келін, айдынлық кіртек не болды негізінде? Өзі ол уақытларын өксі екке бөлім кетті, я, үшке бөлім кетті. Біреуі ар жақ, біреуі мен жақ, біреуі вообще нейтрал. Ол тема туралы айтатын болсам, ол теманы мен қозғағым келмейді. Себебі мен үшін ол психологик жақтан қатты ауыр тема. Сол үшін оны мен ең жайдырып, ұлыма аудиторияма да ешкімге түсіндіргім келмеді. Өзімнен ақлағым келмеді, себебі хаммесін құдай көріп тұрады, кімнің қандай екенін құдай біледі. Сондықтан ол тема туралы мен өзім жеке сөйлесім келмейді. Ешкімді айыпламайсыз, ешкім бұл жерде өзіңсам айтқыңыз келмейді. Бәлкім Сайор айтқысы келер, себебі Инстаграмында историялар деп айтамыз көп зер, енді историяларда жүрде көп енді текстлі жауаптар болды, сөздер болды. Оқыдым, екі тарапты да оқыдым жақсы. Енді мен бұл жерде айтқаным қате, бәрібір Инди Models. Мен сырттан көретін адамман, оны бәрібір ішінде хақиқатында не болғанын мен білмеймін. Кімді жақлап, кімді түсіруден бұл жерде біздер шешпейміз. Бірақ дегенменен бұндай араңызда келіспеушіліктер болды. Екі тарапқа кеттіңіз. Қазір екеуіңіз де жеке мектептеріңізге иесіз, модельдік мектебіне. Бұл қалай қараватсыз енді бұл? Сіз енді басында жауап беріп кеттіңіз. Сіз тәріптен қандай болды? Бәрібір айтып отырсыз ғой, администраторман сіз мектептің. Сол материалдың ашылғанынан бастап мен түсірдім да, рекламасынан бастап. Сол шығып кеткен адам менім, сол басында танысып, сөйтіп түсіріп бастадым. Енді арада сондай болып, администраторлыққа алды мені. Ол менің жақын емес едім, Индира менің жақын емес едім басты. Тек бұның қолында істейтін ем, логотип баратын ем, курстан алатын ем. Сол үш ай уақытта сабақлар болды, көрдік. Ақырына қарағанда бір жағдай болды, енді мен араласпасам болмайтын жағдай болды. Ол адам менен сөйлесіп алдық, енді толық айтуым шарт емес, оның ішінде оның қазір айтсам мен оның абыройын төгіп тастаймын да. Соншалық дәрежеде қандай қиын ситуация болды десек болады? Соншалық дәрежеде қиын ситуация болды. Ол менің жеке
жеке абыройымды төгетін сөзді айтты да, менің жеке мекеметім сөзді айтты. Енді арасында қазір хамесін айтсам, оны абыройын төккен боламыз. Ол хейтқа ұшырап кетеді. Себебі мен Инстаграмда таныстылар, мен қандай да жағдайда болып жүргенімді біледі. Сол постым арқылы хамде онан кейін жаман атылға шығарып кетеді. Себебі ол Инстаграмда көрінгеншелік сондай бір неде қалған жоқ та ол адам. Себебі үш айдауында мен айтып жатпаған баста, Индираға да жақын емес едім, ол адамға да жақын емес едім. Ортада жүрген адам едім, өзімді ойлап білдім. Түсінікті, Индира сұрау келеді де, қыздардың арасында өз достық бар ма? Сенуге бола ма қыздар бір-біріне? Қыздардың арасында достық бар негізі. Десем болады, здоровый психологический жақтан здоровый болу керек. Ол үшін көрелмаушылық деген зат хамме қыздарда болады негізі. Хамме қыздарда, мен хамме қыздардың атын айтпай қойын. Көрелмаушылық любой адамда болады, біреуде жоғары коэффициентта, біреуі төмен коэффициентта. Подруганы көрелмау деген затлар болу үшін төмен дәреже деп ойлаймын. Бірақ достарым, мен өзім подругаларым бар. Сенетуім. Хамме сырларымды айтып сырласатуым бар. Сонша мен қыз балалар ортасындағы достыққа сенемін. Сенесіз. Инди модус хаққанда айтып отырмыз. Енді кімдер келді, кімдер шығып кетті бұл мектепте, мейлі енді болған нәрсе болған жерінде қалады. Бәрібір адамның орнын адам басады. Бүгін Инди модус модельдік мектебінде мұғалім кім? Өзіңіз мұғалім, өзіңіз басшы ма? Инди модуста мен өзім 100% сабақ толық бере аламын. Бұған білімім ам жетеді. Практика мам жетеді, модель қандай болу керек, қандай қылу керек, қамме білімге иемен деп айталаман. Бірақ та фокус бір жаққа болу керек деп ойлаймын. Мен фокусымды қазір киімге, яғни этник лебасларға қаратқанман. Солықтан мен өзіме мұғалім алғанды қолай көремінді. Соның үшін сол инди модустың бірінші группасы ашылған уақытта мен өзімнің командам болатын еді. Модельный школа ашпастан бұрын хар показларға шығып жүрген өзімнің қызлар баладан барат группам бар еді. Сол группаны мен өзімде бипл оқуға шақырдым. Сол уақытта сол баяғыдан келтірген қыздардың ішінде бір қыз көзіме қатты түсті. Өзін жақсы көрсете алды. Хамде уже сол уақыттан бастап екінші мұғалім қылып алсам ба екен деген ойлар болды. Көз атыма алып жүрдім. Хам жаңағыдай жағдай болды. Содан кейін сразу замена таптық дейді ғой. Қазір күнде сол қызымыз Зуля аты, Зульфия, көлімдегідей етіп оқытып келіп атырыпты. Қазір Инди модулс модельдік мектебі күннен күнге ауырланатыр десек болады. Бағдарларын кеңейтіп атырсыз мектебіңіздің. Солар бағдарларын айтып кетің, олар не үйретеді әрбір бағдарда, енді біз бәрбір модельдікке жақын емес, біз түсінбей қалымыз мүмкін. Расын айтсам, бұл жерде мен қандай ер адамларын тарапын алып, ұлыма айтқанда, түсінбей атырған адамларын тарапын аламан қазір. Біздер модель дегенде не затты білеміз? Модель, значит, суретке түседі, подиумда жүреді, қандай да бір киім көрсетеді. И ол затқа үйрену керек па деген сұрау болады да, бәрі просто объективный жаңдай пікір дейміз, бірақ негізінде растан үшінде қиын зат, білеміз осанка, правильный подход, подача дегенде затлар бар. Сол затты толқылау жаңа айжамал сұрағанда айтсаңыз, растан ол модель болу үшін не зат керек? Бір нәрседен оқу керек па? Оқу керек па, иә, или бұл жерге особый какой-то талант керек па, болмаса, и хам модельдік мектеп именно не затқа үйретесі. Біздерде баста келгенде оқушыларым сондай пікірде болады. Ай, модель болу ансап, мына жерде бір-екі деп поза көрсетсек, сонымен болды деп. Бірақ уже процесте біздер уже көрдік. Ішінде қиналып жылағаларым болды. Біздерде модельдік мектебімізде хореография бар, стретчинг бар, дефиле, фотопозирование, актерлық шеберлігі, яғни актерское мастерство сабағы бар, психология. Бұларда біздер хар бөлімінде сол модельге керекті болған заттарды үйретіледі. Актерлық шеберлігі, мысалы үшін, актерлық шеберліксіз модель ол просто манекен болып қалады. Яғни модельге актерлық шеберлігі жүді керек. Фотопозирование, дефиле, бұлар туыры жүру, осанканы ұстау, фотопозированияда қандай позалар істету керек, қандай дұрыс позировать ету керек, соларды үйренеді. Психологияда болса, мысалы үшін дефилелар болатын болса, яғни показ мод болатын болса, дизайнермен келіспеушілік болмау үшін соған алдымнан таярлау болады. Өзің қайтып тұту керек, қандай болу керек, қайтып бару керек. Солар хақында толық мағлұмат беріледі. Скретчинг.
Стретчинг. Стретчинг. Да. Это такой вид спорта. Спорт. Спорт емес, енді йогаға ұқсап кетеді. Ага. Бұл жерде не болады модельдеріңіз? Біз жерде гибкісті жабыжандырады. Ага. То есть бұл как физкультура десек те болады. Модельдер үшін. То есть сіздерде арасынан хард тәрбиелеме, как теоретический, практический, даже физический. Да. Знания. Амезет. Мысалы үшін мен модель болғым келсе, мен сіздің модельдік мектебіңізге бардым. Сабақты неден бастаймын? Ага, сабақты сіз теориядан бастайсыз. Баста хамме сабақтың теориясы өтіледі, түсінік беріледі, одан кейін біздерде практика болады. Практика сіз бірінші болып каблукта қалай дұрыс жүруді бастайсыз. Ух ты. Вот. Кейін болса осанка, асен-асен деп бара береді өзінің правиласы бойынша. То есть бұдан мақсат, задача профессиональный модель даярлау. Полностью хамме көнікпесі бар. Бұған тек модель болуды қалеушілер емес, ал каблукта жүруді үйренушілер, фотоға дұрыс үйренушілер, асанкасы, уверенность, актерлық шеберлігін үйренушілер ам қатынаса болады. Мен модельдік мектебіңіздің ашылғанда бір нәрсеге қуандым. Енді осы күнге дейін инди модус модельдік мектебі болмасынан алдын сондай показлар болған. Оған көбінше сол университеттің студент қызлары қатынасқан. Дұрыс па? Бірақ енді қазір профессионал тәрізде өзіңіздің шәкірттеріңізді, өзіңіздің оқушыларыңызды сондай показларға шығарып, профессионал түрде растан да сол өзіңіз айтып отырғандай этап па, этап басқыш па, басқыш оқытып шығарып отырғаныңыз сол жүді зор. Сайора, сұрау, сіз қалай осы жерге келіп қалдыңыз? Модельдің школа, қарызықтан дедіңіз, өзіңіз. Хамды мобилографиядан бастадыңыз шоңызды. И олым айтқанда, со мобилографияның ізінде уже индирамен бірге жұмыс алып барады сазыр күнде. Со модельдің школада, мектебінде. Бірақ қалай жолыңыз басланды? Мен со университетке кірдім, вокал қосқа айтаман. Вокал бойынша қосқа айтып жүргенде, енді өзімнің денсаулығыма байланысты қосқа айтуға болмайтын еді маған. Күш салады денеге деп. Сонан кейін мен кішкентай кезімнен фотоаппарат ұстап өскенімнен кейін сол хәмме затты білетін едім, телефонымды, бір телефон берсе ол iPhone бола ма, Samsung бола ма, ішіне кіріп шұқылап, настройкаларын, камерасын шұқылап, даже простой апуайы Samsung A02-ге де видео түсіріп, соны качественный қылып шығарып бере алатын едім. Бір эффектлерді қосатын едім, программа, CapCut, VN, шұқылай беретін едім, эффект қосама шығарып беремін. Сол бір күні сол инжирамен бірге концертке даярландық. Сөйтіп, өзім телефонымда просто так видеоға алдым, әрдайым видео қап жүремін. Монтажлап бердім, ұнады. Бара-бара ателесіне шақырды, видео түсіріп беріп кетсе, мен iPhone алдым. Сөйтіп түсіріп, хаттеге бір-екі мәрте бардым болдым, одан кейін әр күні болдым, сөйтіп фотоға да алып бер деді. Телефонда фото албам, көрсетіп бердім. Сөйтіп өзінің қасына жұмысқа алды. Сол арқалы баста енді хәмме видео істеп кете алмайды ғой. Бір қолай сұлау болып шықты видео, музыкаға сай емес болды. Бара-бара сол видеоларды көріп, майбауырып болып кеттім. Демек, еш жерде ешқандай білімдерді алмай, өзіңіздің үстіңізді істеп, бұл тарауды жақсы үйреніп алдыңыз. Енді әзір инди модельдік мектебінің бір мүшесісіз, сізді бір ағзасысыз. Индира өмірде енді нәзік, бақырмайды ғой, бір нәзік қызлардан, бірақ басшы ретінде қандай Индира? Сөзіңіз. Бір сөзі бар, служба, служба, дружба, дружба деп. Енді жұмыста бәрібір өзінің орнын білу керек. Жұмысшы бола ма, егер сен жұмыста бизнеске келдің бе, достық деген затты ұмытасаң. Сол айтқан дегені деген болады негізі. Сіз ол достың деп, вай-вай, мына жұмысындай болды деп, уахахан салып ұрып кете бермейсіз жұмыста. Сондай болмай, түсір деді ме, андай уазипа берді ме, уазипа береді. Қатты қол болады сыра. Соның несіне талабына жауап беретіндей, видео контентлер түсіріп, фото болса фотоға алып істеу керек. Енді басшы болғаннан кейін қатты қол болады, жауапкершілікті жұмысшыларда жауапкершілікті болу керек деп ойлаймын. Қаншалық тез-тезден айтады дружба, дружба, служба, служба? Қаншалық емес, өзі бір мәрте айтты, сол сөзі ұятта қалады. Күнде айтпайды. Күнде айтпайды. Ондай ситуацияларда болмайтын шығарда. Аяқ, енді бір-біріне түсініскен адам, мәселен, бизнесте бір адам басық болады, достықта да бір адам басық болады, біздер доспыз. Бір адам басық болса, екінші адам сол өзінің жолымен жүрсе, мияқта басық болып жүрсе, хәмес жақсы болып кетеді. Екі адам деп көпке шапшып тұра бергеннен кейін ол нәрсе болмайды да. Ұрысып қалады, қырылысып қалуы мүмкін. Бар.
бір адам бар. Түсіну керек. Түсіну керек, көнігу керек, үйренісу керек, әрекет ету керек. Әмді әлбетте бір қандай да бір басшы болғаннан кейін дистанция, субординация деген заттар болу керек. Сөзді сөз. Сөз. Дұрыс, зор. Сайора, білеміз, енді өзіңіз айтып отырсыз, былай да біздер де білеміз, қанегеліңіз вокал, мәдениетке жақынсыз, жақында бір таңлауға қатынасып, Индира сізге қатты бір қолап-қуатлап, қасыңызда тұрды. Көп уақытларда, бірақ достығыңызға да көстемесін, көп уақытларда бір-бірін әрдайым қолап-қуатлайды, Инстаграмда көріп барамын. Өзіңіз таңлау не болды? Негізі таңлау бұл талантты жастарды бір жерге жинау мақсаты, бірақ басқа жақтан жұмыспен тәмелеу. Бірінші орында, яғни үш орында келіп, сол ресторанға жұмыс жасап алу, ал оларды сол жұмыспен тәмелеу еді мақсаты. Сөйтіп бардым, барып өзімнің қанымға айтып жүрген қосығымды, ностальгия, бұл естелік қосықтарды, ескі қосықтарды айтып бердім, гитарамен жалла қалаза айтып бергеннен кейін сол жауабы алынбаған болып шықты, өтпеген. Себебі ол жерге қазірде сыртқы орталықта меймандар, туристлер келеді, әмде сыртқы орталықта шетелдердің музыкасын айтып беру керек еді. Мен бірақ өзім қарақалпақ әдебиетін жақсы көріп, қарақалпақ мүлі қосық жөнелісінде оқыған себепті, мен қарақалпақша қосық айтамын тек. Бірақ маған үмкенет берілді, яғни үмкенет дегенде, сен англиске бір қосық тайлап ке, мен сразу аламын деді. Бірақ мен қарақалпақшадан шыға алмаймын да өзім. Бәрібір бұл өзіңіздің күйеуіңізге жақын болу керек та, дөрілдетушілік болғаннан кейін. Инстаграм сіздің өміріңізді қандай орынды иелейді? Инстаграмсыз жасалмаймын деймін ба? Ойнамайды ма? Инстаграм негізі мен өзім демалу үшін кіремін, релакс, бос уақытымда кіремін, хамде өзімнің өмірімді көрсетіп барамын, блог жүргіземін, хамде ол процесті мен наслаждение аламын да өзіме, рахатленемін. Өзіме ұнайды жүрткен, видео шығарған, өзімнің видеоларымды деп көріп, қайта-қайта көріп отырамын. Ол видеоны сіз өзің үшін түсіресіз, бірінші нәубетте. Әлбетте. Күйеу үшін. Өзімді айнаға қарасаңам, мысалы үшін, күнде неге қызлар наряжаться етеді ол біреу үшін емес, әлбетте өзі үшін. Айнаға қараған кезде ұнап тұрсаң өзіне ол бақытты түсіндіріп беру қиын. Қазір айтсаңыз болады. Ол бақытты түсіндіріп беру қиын. Қызлар өзілері үшін боянады, таранады, киінеді, сазанады. Сіздер үшін емес балалар деп айтып отыр Индира. Инстаграм арқасында ма бұның бәрі? Инстаграмның өзінің үлесі бар. Ұлыма жәрдем бермеді деп айта алмаймын. Себебі сол Инстаграм арқалы бірінші танылып басыладым деп айтсам болады. Плакат арқалы. Дұрыс. Ядыңдамайсың ба? Көрдің бе? Әлбетте, мен де бірінші рет сізді сол плакатта көрдім. Жүзде сол тренд болып келе жатыр еді, бірақ қайран қалдым біздерді істегенде. Кім екен дедім? Батыл қыз. Себебі растан да қыздар оған бара бермейді, енді плакатты алып шығып деп қойып. Бірақ зор маған ұнады, содан басталып тұрыс енді. Подписчикларымыз көбейіп басады. Қандай жазу еді? Үш камерамен гиф өткергенді қояйық. Ол уақытта гиф өткеру модым еді, сондай еді. 3000 подписчикпенен гиф өткеруді қояйық, сыртымыздан түсіріп 5City-ға жіберуді қояйық деген актуал мәселелер. Жүді актуал, жақын уақытқа шейін, мен қазіргі уақытта ондай озатларды қойды, азайды адамлар, бірақ сол уақытта жүді актуал еді. Мысалы, Хамен аузында сол 2021 шығар, ажаспасам, 2022, 21 жаздың уақытында еді, 5City-ға шығып кетпейді. Файсити ғашып көтпейді. Бірақ азыр азайды. Азыр азайды, растан. Бірақ елі айтатылар бар. Сол посттан кейін, плакаттың постынан кейін, менде хейтерлер пайда бұп басылады. Блогерлер маған қарсыза шығарып, бір видеолар шығарып басылады. Маған хейт келді. Типа үстімнен күлген қалды. И мен ол кезде Қытай қызбан ғой енді, 2021 жылда. Бірінші курсбан қатты өпкелеп жылайтын ем, аккаунтын жауып тастадым. Содан кейін подписчикларым аз андай келу тоқтатты. Сол кезде бір стоп болды. Кейін екінші танылған деп айта берейін ба? Айта бер. Екіншісінде ол Шазада Мұхамедованың курсына қатынап басталып жатқанда, ол кезде Астанам Қарақалпақстан Республикасы бойынша бірінші оқушысы едім. Сол уақытта сол қалай өтеді сабақтарды, қалай бардым, соны сторисларға қойып баратын едім. Сол арқылы да подписчиктер жинадым. Күнделікті тұрмысыңызды көрсетіңіз сол уақытта.
Мен ядымда бір өзгеше стильдағы киімдерді киіп, ал жаспасам кожаный плащ, беда бұл плащты киіп, түстіңіз, ондан соң бір қылышларды ұстап, бір фотосессиялар қылдыңыз. Әне сол фотоларда сіздің сол подписчикларыңыз жинауға көп көмек берді, көп келіп басылады. Өзгеше подход, идея Ильхам қайықтан келеді? Мен сол Инстаграм, хан Пинтерест Ильхамландырлады, показларды көремен, шетсел инфлюенсерларын көремен, фэшн инфлюенсерларды. Соларға қарап, өзімен өз идея келеді. Сізде өзіңізде сондай стигма болмаса, қандай да барьер жоқ ба? Адамлар не дейді дегендей, болмаса күлмей ма дегендей. Негесен бір рет сізде травма болды уже? Сол плакатпенен қанша адам сондай хейт істеп десек болады сізге, одан кейін қорқу болмады ма сізде? Мен елеге ешкім хейттан қорқама демеймін, енді негізі бәрібір болу керек, по идее. Но мен бәрібір көңілім босырақ, қытай біреу не то сөйлеп жүрсе сразу жылап жүремін. Хейтқа да сондай қараймын, бірақ киімге келетін болсақ, мен киімнен ешқандай ондай өзіме рамка қоймаймын. Үйдегілер рамка қояды, бірақ келтегенмесе, енді, конечно, үйдегілерін айтқан тыңлаймыз. А так, өзіме киім киінуде, ойбу, мынаны киіп шықсам, адамдар күлмейме екен деген зат ондай болмайды. А контентте не? Контентта болады. Контентта болады. Бәрібір қар видеоны істеген уақытта сізде қандай да бір көліңізде бір шетінде не дейткен адам бар деген сұрау болады. Бірақ, расын айтқанда, контентіңіз жүді зор, өзгеше негізінде жаңғыдай мен анық білмесем де, өзім онша түсінбесем де, кейінгі уақытта қазір Инстаграмда жүді популярный болып отырған зат, бұл қандай да бұл жаңғыдай образ жарату десек болады, қарқандай образлар жаратады, то есть бұл ер адамдардың ортасында да бар, қамды Нүксте бірінші болып, сіз сол қарекетті басладыңыз десек болады, е? Контент айтамыз қо, пайдалы. Жүді пайдалы, қыздарға болсын, ер балаларға да болсын. Кейде өзімам көп масақат аптыраман Индирадан. Индираның өзіне жазбасаңам, бір историясы бір сабақ десең болады. Қазіргі замана өтілде лайфхаклар. Лайфхаклары болмаса бьюти индустрияда, яғни боянуда, қандай косметикаларды пайдаланған дұрыс, қайсы сіздің бетіңізге түседі. Рекламаны да бүгін күнде жүді бір пайдалы қылып, сапалы қып істеп отырғаныңыз маған ұнайды. Индиран контентіне көмектесіп тұрасыз ба, жәрдемдесіп, өзіңіздің пікірлеріңізді айтып, болмаса Инди Моделс моделік мектебінің өзінің инстаграмы бар, сол жерде қандай видеоларды алайық дегенмен мобилограф сұхбатында жәрдем беріп тұрасыз ба? Енді Индираның өзіне өзі көбінше идея айтады, түсірейік деп, түсіреміз. Білесіз ғой, Get Ready With Me видеолары ең көп тарқалған, ең бастап берген осы өзі түсіреді. Өзі монтажлайды, енді өзіне қолайлы болғаннан кейін өзі монтаждап, өзі түсіріп, өзі публикаға шығарады. Бірақ басқа видеоларына, модельный ателье видеоларына біркелікте. Мәселен, менің айтқаным көбінше бір рамканың ішінде болуы мүмкін, ол оның айтқан рамкадан шығайық, көрсетейік деп айтуы мүмкін. Бірақ ақырғы видеоларында біркелікте істеп бастадық. Мәселен, мен айтамын, мынандай болды. Келіспейме, яқ, нам қосяқ дейді, сөйтіп бірге істеп шығарамын. Get Ready With Me-ді айтқаныңызға рахмет. Ядымнан шығып баратырған екен. Get Ready With Me-ді алып шықтыңыз бірінші қарақалпақ тілінде, е? Бірінші қарақалпақ тілінде. Ондан соң ислам ең қызығы Get Ready With Me деген таныс болса керек саған отырын. Азанда тұрады. Яқ, азанда тұрады. Бір жаққа шыға жақ болса, көшеге шыға жақ болса, киімлерді киеді. Әр түрлі киімлерді бір-біріне үйлестіріп, сондай басқаша өзгеше киімлерді киіп алып көрсетеді. Енді ол Get Ready With Me-ді сіз басылап бердіңіз, е? Get Ready With Me-ні қайттан түсіндіріп берсеңіз, бұл не зат, ұлыма айтқанда. Ұлыма, мен сізге ислам үшін түсіндіріп берің, ол не зат екен, һәм қосымша мен айта жағын, сіз қар тілдерде, өзге тілдерде сөйлеп, француз тілінде әм сөйлеп Get Ready With Me шығарған, зор. Бұл идея қақтан келді, енді неге тоқтап қалды әзір? Жоқ. Панжана. Get Ready With Me, бұл менменен бірге таярлан деген. Сол біргелікте образ сайлайды, сол процесті көрсетіп береді. Қайзат-қайзатпенен түседі, қайзат-қайзатпен түспейді. Сол процесті түсіріп, Инстаграмға қойып баратын едім. Баста қарақалпақ тілі, өзбек тілі, кейін мен өзім английский данам хабарым бар.
фундаментім бар. Кен на английском шығардым, на русском шығардым. Потом уже басқа тілдерге шығарсам қандай болады екен деген идея келіп қалды бірден. И кейін менде турецкий шықты на турецком языке, потом француз тілінде шығардым. Мен өзіме француз тілі қатты ұнап қалды. Бірақ кейін тоқтап қалды, негедір. Мен өзім озаттан азғантай безілім ба. Ақан кемел алды. Иә, гап ода емес. Келісу қалды. Иә. Өзгеріс болу керек. Мен үшін ол қызық емес деп қалды да. Содан кейін актуалды түсіп қалды деп болады. Бірақ шыда қызығарлы не дейміз, тренд дейміз ба, болмаса бір бағдар дейміз ба, программа дейміз ба. Қазір Индирадан кейін көп адам түсіріп басылады ол. Басылаған адам болмаса Қарақалпақстанда сондай қарекетті десек болады. Біздердің Қарақалпақстандағы мода индустриясына таза затты алып келу, раважландыру сондай мақсатпен істеп отырсыз ба қазір? Я болмаса бұл құры, менің қызығушылығым, менің қызығушылығым, мен озатқа қызып тұрған жоқпын, құры мені кеуіліме шығып отырыпты қазір, әмде со, ұнағаннан кейін істеп отырыппын. Біздер шығарған этно корсетларды мысал етіп алсақ болады. Қазір күнде ол көпшілік қызға ұнайды. Әмде біздерден уже заказлар түсіп басталып жатыпты. Көплеген заказлар келді бұнда. Қыздар қыз ұзатуына, жағы сырға салуына заказ етеді, оқуға киіп жүруге заказ етеді. Бұл корсеттің пайда болуын азғантай идеясын айтып кететін болсам, қазақстандықтар шығарған өздерінің корсетін, соны біздер өздеріміз бетте қарапа қыздар кигенін көргенмен, әмде азғантай ерім шыққан. Сол үшін сразу үйде отырып корсеттің деп ескезін сызып отырған кезінде низат қоссам екен, қарапақша нас қоссам екен деген идея келген, бірақ Қарақалпақша нақыс емес, давайте Қытай өзгерт кіртіп, нандай қылып істеп көрек деп шығарғанбыз. Хамде оны Инстаграмға өзім образлар қазақпен ұйғынластырып кесе болады дегендей қылып видео шығарғанмын. Ол видео рекомендацияға ұшып кеткен. Актив тәрізде уже популярности күшейіп, астан бұл мысал десек болады, сол моданың бір тарауы. Итермелейді. Бірақ бүгін күнде сол этно-корсетіңіз мүлілікке көп әтібар бересіз, сол ол жағында айтып өту керек. Мүлілей мысал үшін жүзікле, сырғалар, өзіменді мүлілей сырғаны, ойлайтығынан мәз тақсан бір адамлар басқыша ойлайтын шығар деп не. Бірақ сол Индира өзінің образыларымен мүлі сырғаны кейіп жағы жүзіклерді кейген уақытында жарасатығын түсініп, қазірім көп қыздар кейіп басылады, тағып басылады оны. Кеше жақында шашқа тағатын абадок дейміз, абадок та істеп басыладыңыз. Ол да сол корсеттен кетірген идеялардың дауамы. Ол абадокқа келетін болсақ, ол сәл бюджетный рақ цена. Енді хан мен қызам өзі патриотизм чувствосы болады. Мүлі бір затты кейгісі келеді, бірақ біздерде именно мүлі нақыс түсірілген затлар сәл бақасы қымбатырақ болады. Орта бақадан сәл қымбатырақ болады. Себебі ол нақыс тоқылу процесі жүді қиын процесс болып есепланады. Содан кейін сондай приемлемый ценадағы қолжетімлі бақада сатып отырсыз. Бірақ сіздің бұл корсетіңіз болсын, басқа да бұйымларыңыз болсын, саны аз болып шығады да. Кейінгі уақытларды да алда да көплеу санда шығарып, магазиндерге апарып, оны кейін түрде сату режеде бар ма? Я, хамбиге қызық емес болып қалады деп ойлайсыз ба бұл? Хамби алса. Қайдан енді ондай ойыңыз болмады ма? Несі болады да, проблема болып тұрды да, біздерді себебі мен өзім сенген тігіншім жүді аз, қазір соларды жұмысқа қойпам өзіме, қамде тігушілерді алам жұмысқа деп. Индира, қазір сол қандай мода индустриясында Қарақалпақстанда алатын болсақ, конкуренция бар ма? Конкуренция... Бізде, мысалы, модельер есабында анық модельер деп естіген сізді танимыз. Растан өзінің коллекциясы бар. Сол ертеде айтқан Дубайда айттыңыз. Сол жақта үлкен бір сенсация болды бұл растан. Хамде, бірақ мүмкін біздер білмейтін шығармыз. Басқа да модельерлер бар, басқа да коллекциялар бар. Дом моды дейміз ба.
Сондай тәрізді раважанал батырп ба қазір? Мода индустриясы, конкуренция күшіп атырп ба бізерді? Конкуренция құдағалесе енді күшейеді. Мен оқушыларым бар, фантазиясы жүді күшілі. Бірақ мен оларды өзіме конкуренция байталмаймын. Бірақ құдағалесе кейінгі 5 жылықта дизайнерлар саны көбейеді. Прогноз. То есть қазір бәрібірде жас аулатта сондай қызығушылық, моделерство, мода индустриясына қызығушылық артып отырды. Біздер таза группа аштық дизайн бойынша. Негізі 10 адамдай алатын едік, бірақ кабинетімізге сыймай қалды жазылушылар саны. Шамамен неше? 25-ті адам келді. Біздер объявление бердік, сондай-сондай күні мынандай модельге келесі деп. И біздер азғантай қалтырап шоққа түсіп қалдық адамдардың санынан. Бұл мені уже да қуантырды. Неге? Себебі біздерде қызығушылар саны көбейіп жатыпты. Раушанға түсіп дегені бұл. Модельный или же мода индустрияның наны қалын ба? Мода индустрияның наны қалын. Себебі мода ешқашан ол сөнбейді. Даже ұрыстың уақытларында адамдар мода индустриясы раушанға тоқтамаған. Қарақпақстан мысалында? Қарақпақстан мысалында, әлбетте. Қазір қанша қызлар бар стильный, модный киінеді оны? Мысалы да, біздерде сұрақ қазір. Көплеген ортада сондай бір новостылар шығады. Модельный школа ашылды. Мысалы сондай модель болуға тайырлайды дейді де. Сол кезде көп адам бар, енді общий мнениені айтама, общий болғанда. Айрым адамлардың пікірі да бұл. Қайтып, нан тауады десек болады да. Бірінші нәубетте кәсіпке мен нан тауамайын деп емес, басқа мақсатта келу керек. Бұл кәсіп маған ұнайды. Бұл кәсіп маған наслаждение келтіреді, настроениемді көтереді, өмірге деген көзқарасымды жақсы тәрекке өзгертеді деп келу керек. Енді әлбетте пұл ап кемейтін болса да келіспейді ол зат. Бірақ харекетте берекет. Харекет етсе, қандай кәсіптен ақша табуға болады. То есть модель болса, қазір әлбетте пұл табуға болады. Сол көнікпен арқасында. Әлбетте болады. Контрактлар келеді, мысал үшін біздерге. Айлық, жылық, нанда-нанда жыл үшлесеміз бөлекте, стабильный зарплатасы болады. Именно модельмен. Магазинлер, қазір магазинлер жүді көп нүксте. Сайыра жүді күшілі бизнес қақында айтып өтпекті. Негесең Сайыра қазіргі уақытта администратор позициясында жұмыс алып барады, сіздің модельлер мектебінде. Қамды сіз қайтып тәріплеп берес жуапты, олмаса пұл табуға болама дегенді ма? Пұл табуға болама дегенді. Енді әр бір қыз сол модел боламан, модельік арқасында көтерілемен, кейін ала ақша табуман деп келеді ең басты. Бірақ харекет етпесе, оның жемісі болмайды. Модельікке келдің ба, өзің көрсетті. Араласпадың ба, ялшақылығыңды мияққа қойып, артқа қойып тұрып, сол адамлардың арасына кіріп кет. Қазір Инстаграм күшілі ма, Инстаграмды ал, аккаунтыңды аш. 6-7 түрлі сабақ өтеді. Мәселен, актерский мастерство бар, актерлық өнерлі. Өтсе, сол тәріплеме жақсы болса, сол тәріплеме үктік-үк ашсын, өзінің харизмиясын көрсетсін. Қазір не көп, ретке шығатқан қызларымыз көп. Бірақ қолында сертификаты өнері жоқ. Біздерді оқиыма сертификат бар, ертең сол актерлік бойынша не қыса, клипке шақырады, ақша тайын. Одан кейін дефиледе жүріп көрсетеді ма, өзіне образ жаратсын, белгілі бір жерде сьомка қылсын, өзіне маблаға жаратып, сьомка қылса, контент жаратса, сол арқалы өзіне дарыма тап келеді, әмде басқасында показларға, инжираның командасы да қасып, показларға шақырылады, нәтижеде көрсетіп, ақша тауады. Енді біздерді кейінгі сабақларда фотоға түсу. Енді көпшілік қызларымыз фотоға түсуге қиналады. Мәселен, менде поза жоқ, көшеде түскім келеді, сұлу жерде барып түскім келеді, студияда көпілеген машқала болады сол, өзің фотограф болғаннан кейін. Сол машқаладан құтылу үшін сол фотопозирование сабағымыз қойылған. Сол арқалы қызларымыз сол мектепті бітіріп, белгілі орында суретке түсуді үйретіп, видео алса, ол арқалы ақша табуға болады. Көплеген ұсылдар бар, тек әрекет керек, сенім керек, және қолдау, ізденіс керек. Көплеген ата-аналарымыз келеді біздерге. Модель болғаннан кішкентай қызларды алып келеді, енді ол сыр емес, анық айтамыз, кішкентай қызларды алып келеді. Енді не болады бұл модельінде оқса? Бірақ өзін неге әкеліп отқанын түсінбейді, ата-аналар елі түсінбейді ол затты, не? Рауа жылан бағанда біздерді енді-енді әстен-әстен бөпеде болып, қадем басып келатыр.
театр. Мақұл, біздер де қосыламыз. Неге десең, елді раважылап театрды раважыландырып атырсыз деп айтсақ болады. Хамде орны бар елі. Неге десең, біздер де елі халқымызда ондай толық түсінікке емес десек болады. Сайыра, енді сіз мәдениет тарауына жақын, сіз қосық айтаман дейіңіз, вокал жөнелісінде оқиман дейіңіз. Енді біздердің подкастқа келіп, жалы хауазда қосық айтып берсеңіз, сор болар еді. Кеулем, кеулеңді шақырар сайға, ұшқы отын жаққан көзлерін қайда. Бір маргия бардай сен тұрған жайда, арманым жұлдыздай асық сен маған. Бір маргия бардай сен тұрған жайда, арманым жұлдыздай асық сен маған. Зор. Хауазыңыз талмасын, жүді зор атқарып бердіңіз. Бәрбір ретро қосықлар дейміз қой, ескі қосықлар жүрекке бір жақын, өзгеше сезімлерді бағышылайды, зор қосық. Оны сұлу қылып айтып беру шеберлікті, міне, зор қылып жеткеріп бердің, жүректен жүрекке бізге жетті. Сайыра, хам Индира, рахмет бүгінгі самысқа келгеніңіз үшін. Суорта подкаст жамат атынан. Құрметлі достар, біздердің YouTube каналымызға қосылып қойын, бүгінгі сан бойынша, бүгінгі айтылған темалар бойынша өзіңіздің пікірлеріңізді білдірін, хам лайк басуды ұмытпаң. Сіздерменен кейінгі саларда көріскенше, сау бол. Все, подписывайтесь.